Ассаламу алейкум, ардақтағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар. Онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов, сурдо дарма қызметінде Айткүл Садықова. Ал мен аңдатпа. Аймақта IT-кварталы құру жоспарлануда. Жаңаорған ауданында еріктілер жалғыз басты мүгедек жанға баспана салып берді. Сыр өңірінде халықаралық суретшілер симфозиум өтуде. Енді осы және өзгеде ақпараттар алдағы минуттарда. Асхат Аймағамбетов Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі болып тағайындалды. Асхат Қанатұлы Қарағанды облысының тумасы, жасы 37-де, мамандығы мұғалім. Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің тарих факультетінде оқыған. Еңбек жолын сол университетте бастаған, кейін аймақтың білім беру басқармасын басқарды. Асхат Аймағамбетовке бұл білім және ғылым министрлігі таңсық емес. 2017 жылы министрдің орынбасары болып, онда 2 жыл қызмет етті. Осы жылдың басынан Қарағанды облысы әкімінің орынбасары лауазымында болды. 2004-2005 жылдары Аңсар жастар лигасы қоғамдық бірлестігінің төрағасы, 2005-2006 жылдары Медиа СП жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры, 2003-2012 жылдары Қарағанды қалалық мәслихатының 3-ші және 4-ші шақырылымдағы депутаты, 2006-2012 жылдары Бөкетов атындағы КАРМУ саясаттану және әлеуметтану кафедрасының доценті, 2012-2014 жылдары Нұра ауданы әкімінің әлеуметтік мәселелер жөніндегі орынбасары, 2014-2017 жылдары Қарағанды облысы білім беру басқармасының басшысы, 2017-2019 жылдары Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің орынбасары, 2019 жылы Қарағанды облысының әкімінің орынбасары. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі президент жарлығымен бүгін екі бөлек мекеме болып қайта құрылды. Жарлықта Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігі болып қайта аталсын делінген. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы президентке тікелей бағынышты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі болып қайта құрылсын делінген. Атайып тұрғандай, аталған агенттіктер мемлекеттік қызмет пен қызмет көрсетуге және сыбайлас жемқорлықпен күрес мәселесімен айналысады. Екі мекемеде президентке бағынышты болады. Байқоңырда «Спектр Эрго» обсерваториясын алып ұшатын «Протон-М» тасымалдаушы зымыранын ұшыруға дайындық жүріп жатыр. Бүгін ғарыш айлағында мемлекеттік комиссияның отырысы болды. Онда зымыранды ұшыруға дайындық жұмыстары қорытындыланды. Зымыран ертең 14 маусым күні таңертең Байқоңыр ғарыш айлағының 81 алаңының ұшыру кешеніне шығарылады. Ол 21 маусым күні Нұрсұлтан уақытымен 18:17-де ұшырылуы тиіс. «Протон» осымен Байқоңырдан биылдыққа екінші рет ұшпақ. Аймақтың экономикалық және инвестициялық климатын жақсарту бағытында IT-квартал құруды жоспарлау отырмыз дейді ақпараттық технологияның желегін шағып жүрген жерлестеріміз. Осы бағытта IT-эшелонның жұмысы қандай? Қызылордалық жастардың қызығушылығы қаншалықты жоғары? Облыс әкімінің бастамасымен өмірге енген жобаның өміршеңдігі қандай? Дәл осы бейнесюжетіміз әзірге әзірлік үстінде. Әнемде дегенше оқу жылын аяқтадық. Балалар 3 ай жазғы демалысты. Қазір мектеп оқушыларының бір бөлігі демалысқа аттанса, енді бірі қаладағы сауда орындары мен кафелерде, мейрамханаларда, автокөлік жуу орындарында, құрылыс мекемелерінде еңбек етіп жүр. Баланың ерте жастан еңбекке араласқан дұрыс па? Заң талаптары қандай? Бұл тақырыпты тілшіміз Еламан Жаматов зерттеп көрді. Бір өтінішім бар. Мені шөп жинауға жіберсеңіздер. Себеп? Оспанағыңмен қой қырқуға бармайтын деді. Оны білем, бірақ шөп жинауға барғым келеді. Ертеректе мектеп оқушыларын қырықтыққа бақшалыққа апаратын, ең қызықты кезеңдер еді деген әңгімелерді үлкендерден жиі естейміз. Ал қазір... Чипсы бар, бата бар, тәте бата алыңыздар. Кешкілік паркке серуенге шыға қалсаңыз, осындай саудамен айналысып жүрген балаларды кезіктіресіз. Бұл Бауыржан, жасы 15-те, тәтті мақта сатумен айналысады. Күнделікті 3000 теңгеге дейін табыс табады екен. Ата-анам өзінің рұқсатын берді, ағам басында жұмыс істеймін қазір. Ақша тапқан дұрыс, өзің ақшама, былай мен де қыдырып тұрамын балдармен жанады. Өзім ақша тапқан ақшама қыдырамын. Қалған жинап, осы келесі жылғы сабаққа киім алуға жинаймын. Бауыржанның айтуынша, тәтті тағамның дайындалуы да тез. Көп затты қажет етпейді. Қан, су және арнайы аппараты болса жеткілікті. Бір мақта 200 теңге.
күнне 25-30 мақты өтеді. Бала жас шыбық секілді. Қалай күтіп баппасаң, солай иіледі. Қазақ ерте кезден-ақ жас баланы еңбексүйгіштікке, жалқаулықтан да ада болуға тәрбиелеген. Жастайынан еңбекке араластырып, жас жеткіншекке адал ақша тауып, еңбектің қадірін ерте түсінуге тәрбиелеген. Қазірше. Қазір енді бұлай көріп жүрмін. Нарықтық заман келді. Жеке меншіктік пиғыл орнады. Қайткен күнде табыс тапсам екен. Ақшаны көбейтсем екен. Әйтеуір бір ретін келтіріп, қомақты қожаға таманасында тап болсам екен деген ниет әрбір жастың бойында солай қалып басып кетті. Бұл заманында талабы шығар, заманның сұранысы шығар. Біздің кезімізде қайтсек, ата-анамызға көмек көрсете аламыз. Тіршілікке қажетті қандай заттарды өндірте аламыз. Егін ексек, одан қандай өнім ала аламыз. Тіпті масақ терсек те. Балық ауласақ та. Бізде ақша табу үшін емес әңгіме. Қалай өзіміз материалдық игілікті өндірте аламыз. Тіршілігімізге қажетті деген сондай керемет ұстаным болды. Кәмелетке толмаған балалардың, 18 жасқа дейінгі балалардың психикасы өте әлсіз күйде болады. Бізде негізі физиологиядан психика кенже дамиды. Сол себепті оларда үлкен бұзылыстар тудыруы мүмкін ол нәрсе. Бала күйінде ойнау керек ол, демалу керек, ол отбасының тәрбиесін алу керек көшеде. Көбінесе бізде болады, заңсыз еңбекке балу кезеңдерінде балалар ұрлық жасайды, балаларды ұрлыққа үйретеді ол, садақа сұрайды немесе жаңағыдай құрылыс бригадаларында жұмыс жасауға. Мысалы, құрылыс бригадаларында жұмыс жасау бізде физиологиясына әсер етсе, ұрлау, өтірік айту деген баланың психоәлеуметтік жағынан ұрпақтың әрі қарай қалыптасуына үлкен зиян тигізеді. Еңбек заңнамасына сәйкес бала 16 жастан бастап жұмыс істеуге құқылы. Онда да ата-ананың рұқсатымен ғана. Осы орайда облыстық еңбек саласындағы бақылау басқармасының мамандары жергілікті атқарушы органдармен бала еңбегін қанауға қарсы күрес атты рейдтік шаралар ұйымдастырып келеді. Шара аясында жұмыс беруші мен жұмыскерлер арасындағы заң бұзушылық фактілерін анықтап, түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Рейдтік шара жұмыстарын жүргізу барысында бір кәсіпкерлік нысандарына барлық аталған уәкілетті органдар тарапынан түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Яғни биылғы таңда түсіндірме жұмыстарын жүргізу барысында біз кәсіпкерлік нысандарға еңбек шартының жазбаша нысанасын тараттық. Яғни баласы, ата-анасы, жұмыс беруші арасында үш жақты еңбек шартының жобасын тарата бастадық, оларға түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Бірақ аталған фактілер күнделікті біз көреміз, орын алып жатқан мәселелерді көріп отырамыз. Яғни атап айтатын болатын болсақ, ол көбінесе орын алатын ол көлік жүру бекеттерінде, сауда саттық алаңдарында, кәмелет жасына толмаған балалардың еңбек қатынастарында еңбек шартынсыз түнгі мезгілде жұмыс жасап жатқан фактілер көп кездеседі. Сонымен кәмелетке толмаған балалардың еңбекке ерте араласқаны дұрыс па? Біз осы сауалды Facebook әлеуметтік желісіндегі парақшамызда қалдырған едік. Оқырмандардың пікірі әртүрлі. Енді не істейді, әке-шешесінің ақшасы баласына беруге жетпейді. Ол бала киім кигісі келеді, жарқырап жүргісі келеді ғой. Қазіргі заманда баланың ақша тапқанда еш айыбы жоқ. Тек үкіметпен еңбек мөлшері мен жалақы мөлшерінің белгіленген заңды нормативі болу керек. Баланың жасына қарай. Ал ойын баласы ойнау керек. 12 жастан жұмыс істесе де жетіп жатыр. Ол жұмыс баланың денсаулығына зиян келтірмейтіндей болу керек. Ақша тапқан баланың ой өрісі, мақсаты, көзқарасы өзгереді. Бізде кезінде тегін жұмыс істейтінбіз. Соның арқасында мына нарық заман келгенде мүлде ақшаның қарым-қатынасы жөнінде сауатсыз болып шыға келдік. Адамды адам еткен еңбек, оның артында қамқорлық, маңдай тер және бағалау тұрады. Мен қолдаймын. Менің ұлым 6-шы сыныпқа көшкен кезден бастап жұмыс істеді. Түске дейін 2 сағат, түстен кейін 2 сағат істейтін. Зеленстрой деген мекеме болатын. Айлығына киімдерін, керек-жарағын алатын. Шүкір, қазір балалы шағалы. Еңбек бұл тәрбие. Жұмыс беруші баланың мүмкіндігін білуі керек. Ауыр жұмысқа жекпей бала екенін ескеріп жүрсе жақсы.
Еңбек кодексіне жүгінсек, 14 жас пен 16 жас аралығындағы жеткіншек аптасына 24 сағат жұмыс істеу керек. Ал 16 мен 18 жас аралығындағы жұмыскерлер үшін аптасына 36 сағаттан аспауы тиіс. Дегенмен адамды адам еткен еңбек емес пе? Біздің аңғарғанымыз жұмысқа ертеден алысқан бүгінгінің жас жеткіншектері тіл табысқыш, дос тапқыш, кез келген қиындықты еңсере алады. Ең бастысы адал еңбек етсең, мақсатыңа жетесің. Еламан Жамат, Пикболат Абденов, Тосхан Сәтпай, Қызылорда телеарнасы. IT саласы бойынша әзірленген бейне материалымыз дайын болған екен. Аймақтың экономикалық және инвестициялық климатын жақсарту бағытында IT квартал құруды жоспарлап отырмыз, дейді ақпараттық технологияның жілігін шағып жүрген жерлестеріміз. Осы бағытта IT эшелонының жұмысы қандай? Қызылордалық жастардың қызығушылығы қаншалықты жоғары? Облыс әкімінің бастамасымен өмірге енген жобаның өміршеңдігі қандай? Тілші бейне сюжетінде толығырақ. Жыл басынан облыста IT эшелон жұмысын бастады. Мұндағы мақсат аймақтың ақпараттық инфрақұрылымын цифрлық бағытта жасақтап, жергілікті халықтың іскерлік қабілетін арттыру болатын. Ол демдеске асатын шаруа емес, алдымен компьютермен достаса білгендердің бетін бұру қажет болды. Яғни жастардың. Мы делаем для того, чтобы те стимул, мотивация секілді қасиеттерді кіші буынның бойына дарта отырып, стартап жобаларға бағыттауды мақсат еттік. Аз уақыт болса да әжептәуір нәтиже бар. Әр сенбі сайын қаққан IT мамандарды шақырып, солар өз тәжірибесімен бөліседі. Тіпті шет елдің белді компанияларының өкілдерімен де жиі-жиі бас қосып жүрміз. Шыны керек, олар үшін Қызылорда қиырдағы қала болғандықтан таңданып, әрі талабымызға тамсанып келіп жүр. Ыстық әрі дәмді ас жегіңіз келсе, әрине аспазға барасыз. Сол секілді қабілеті бар жастардан ғана IT саласында жақсы нәтиже күтуге болады. Әйтпесе көппен бірге ере салғаннан салым жоқ. Мәселе мына қыздардың көздері жанып тұр, яғни қызығушылық бар. Я ученица 10 класса. 10-ші сыныпта оқимын. 3 ай болды. IT саласы қатты қызықтырады. Meetup барысында Mail.ru, Google сынды маңдайалды IT компаниялардың өкілдерімен көзбе-көз кездесіп, олардың тәлімгерлік курсын асқан ықыласпен тыңдаймыз. 6 ай оқып болған соң сертификат аламыз. Әрине келіп-кетіп жүру деген жоқ. Өз стартап жобаларымызды жасаймыз, қорғаймыз. Біздің өңірде IT саласы кенжелеп қалған. Мен сол олқылықтың орнын толтырғым келеді. Мақсатым IT маманы болу. Шынымды айтсам, Стив Джобс сынды мықтылардың қатарынан өзімді көргім келеді. Қазіргі таңда біз сайт жасауды үйреніп жатырмыз. Және менің өзімнің стартап проектім бар. Умная тележка. Бұл дегеніміз біздің өзіміздің телефонымызға программа құралады. Сол арқылы біз өзіміздің продуктымызды есептей аламыз. Мен IT программист болғым келеді. Осы 6 ай курс біткеннен кейін тағы да осындай жобаларға қатысуды ойластырып жатырмын. Және осы 11 сынып аяқтағаннан кейін мен Алматы қаласына оқуға түскім келеді. Бір білгеніміз IT эшелоннан білім алған жас еңбегірініңді ең сұранысқа ие маман иесі болады. Мұнда бәрі тегін. Керемет үлкен залда мықты деген мамандардан білім алған қандай рахат. Жастардан керегі тек қызығушылық пен ықылас. Әйтпесе бәрі бекер. Это IT квартал. Келер жылы бұйырса аймақта IT квартал жасақтап, облыстың экономикалық климатын жақсартуды мақсат етіп отырмыз. Бұл өзге дегенде сыр еліне келген әрбір іскер азамат үшін, инвестор үшін өте қолайлы болмақ. Шын ниет болса, сыр елін силиконды аймаққа айналдыруға болады. Армандай білу керек және оны іске асыра білу керек. Күні кеше Евгений Демиденко өзінің IT жобасымен Қызылордаға әлемдік компаниялардың назарын бұрғызды. Ниет пен білім болса, Қызылорданың ақылды қыз жігіттері Стив Джобс пен Билл Гейтстен қалыспаса анық. Айнұр Тоңшпаева, Талғат Әлменов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Жаңа ауырғандық еріктілері жалғыз бастағына екінші топ мүгедегі Анаркүл Беласароваға үй салып берді. Белсенді жастар үш бөлмелі үйді бір айда тұрғызды. Анаркүл Беласарова үш баланы жалғыз тәрбиелеп отыр. Өзі екінші топ мүгедегі. Баспананың жоқтығынан қиыншылықты көп көрді. Тапқан табысы пәтерақыдан ауыспайды. Жалғыз басты анаға баспана салып беру туралы бастаманы жаңарған жаңаурған жастар еріктілер тобы көтерді. Аудан тұрғындары қоштады. Қайырымдылыққа атсалысқандардың дені ісін енді бастаған кәсіпкерлер. Бірі қажетті құралдарын алып берсе, енді бірі құрылысына көмектесті. Баспана алып болған ананың қуанышында шек жоқ. Үш қызым бар, үш қызымнан 7 немерем бар. Иә, бір қызым ауырып инвалид болып қалды. Жастардың бәріне рахмет айтамын. Бәріне бір Алла разы болсын. Ешқандай бөліп жаратын еш нәрсесі жоқ.
Еріктілер тобының қайырымдылық шарасы мұнымен шектелмеді. Тұрғындардан жиналған қаржыға киім-кешек сатып алып, әлеуметтік дүкен ашты. Жаңалған жастарының еріктілер тобының бірігуімен мынау аудандағы кәсіпкерлер осы жаңалған тұрғындардың атсалысуымен Құдай қаласа бұл бастама әлде де тоқтамайды деген сенімдеміз. Бұл қайырымдылық іс-шарада белсене атсалысып жатқан бауырларымыз бар. Барлығына Алла разы болсын. Біріншілікте 5 тонна тауар әкеліп, тұрмысы төмен жандарға тегін берілуде. Ауданда жыл аяғына дейін 3 әлеуметтік дүкен ашылады. Оның екеуі азық-түлікке арналған. Тажмұрат Әлжанов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан. Номер 3-ші қалалық емхана 62 мың халыққа қызмет көрсетеді. Мұнда цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында жасалған жұмыстардың нәтижесі көңіл қуантады. Бүгінде номер 3-ші қалалық емхана электронды кезекке көшкен, сондықтан ұзын сонар кезекті көрмейсіз. Терминалдың пайдасы біріншіден уақытыңызды үнемдейсіз, екіншіден өзіңіз шаршамайсыз, ешкіммен салғыласпайсыз да, кезекте тұрмайсыз. Әйтеуір өзіңіз ауырып сырқаттанып кеп тұрған кезде дер кезінде кіріп шығу кімге болса да тиімді ғой, жақсы. Терминалдың тиімділігі сол. Емдеу мекемесі Дамумет мобильді қосымшасымен жұмыс істейді. Емделушілер дәрігер қабылдауына мобильді қосымша арқылы жазыла алады. 2018 жылдың қазан айынан бастап емханада кіші кол орталығы ашылды. Қазіргі таңда жұмыс жасап жатыр. Кабинетте орналасқан қызметкерлер. Шағын кол орталығындағы 4 оператордың телефонына бір сәтте тыным жоқ. Қоңыраудың әрқайсысына жауапкершілікпен қарайды. Күніне көмек сұрап хабарласатындардың саны 100-ден асады. Кол центрдің жұмыс уақыты таңғы сағат 8-ден кешкі 20:00-ге дейін. Ал шақыртулар сағат 8-ден кешкі 18:00-ге дейін аламыз. Бізде түскі үзіліс деген жоқ. Қазіргі осы уақытта бізге түсетін қоңыраулар 120-130-ға дейін барады. Оның ішінде 50-60-ы үйге шақырту, қалғаны дәрігерге алдын ала жазылу қабылдаймыз. Көп болатын кездер қыс мезгілінде енді көп болады бізде. 200-250-ге дейін қоңырау түседі бізге. Соның бәріне жауап беріп отырамыз. Бұның бәрі өз кезегінде денсаулық сақтау саласында туындаған мәселелерді жедел шешуге, медициналық қызмет сапасын жақсартуға және сыбайлас жемқорлықты жоюға мүмкіндік береді дейді емхана бас дәрігерінің орынбасары. Бүгінде емханада скринингтік тексеру жүріп жатыр. Соның нәтижесінде 5 қатерлі ісікті анықтаған. Осы күні емхана жоспарлаған меженің 50% орындап отыр. Бұл скринингтік тексерулердің 6 түрі жүргізіледі. Біздің өзіміздің емхананың жоспарлаған 20 мыңдай адамды жоспарладық. Соның 50% қазіргі таңда өтіп отыр. Оның ішінен 5 қатерлі ісік анықталып отыр. Сүт безі қатерлі ісігінен 3-ші анықталды, тоқ ішектен 2 қатерлі ісік анықталып отыр. Ерте сатыда анықтап отырмыз. Ал жүрек ауруларына келетін болсақ, қазір 8.2% өткен адамдардың, соның ішінен жүрек аурулары, давлениесі, қан қысымы мен жүректің ишемиялық ауруларымен анықталып отыр. Цифрлы емхана қай жағынан да халыққа тиімділігін көрсетіп келеді. Бас дәрігердің емдеу ісі жөніндегі орынбасары медицина саласындағы жаңалықтар мұнымен тоқтап қалмайтынын айтады. Ерболат Тұрсынғожа, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Адам өміріне араша болған дәрігерлердің еңбегі қашанда ерен. 34 жыл антына берік Рахима Сералиева үшін халықтың денсаулығы бәрінен қымбат. Медицина қызметкерлері қарсаңда біздің тілшіміз нөмірі 1-ші қалалық емхананың бас дәрігерін сөзге тартқан еді. Зер салайық. Денге саулық дертке шипа сыйлаған ақ қалатты Абзалжан. Рахима аяған қызына көпшілік осындай баға береді. Ол еңбек жолын 1986 жылы Қармақшы аудандық ауруханасында дәрігер-терапевт, нарколог қызметінен бастаған. Өзі басқарып отырған мекемеде аймақтық дәрігер болып та жұмыс істеген. 2008-2011 жылдар аралығында облыстық денсаулық сақтау басқармасында бас терапевт лауазымында болса, соңғы 8 жылдан бері 1-ші емхананың бас дәрігері. Площадь бар ғой, алаң. Сол маңайды менің аймағым болған тұғын. Сол кездерде кісілер, енді қазір ол жас, орта жастағы кісілер, қазір енді ол кісілер қартайды ғой, үлкен кісілер болды. Сол кісілер әлге дейін мені есіне алып, осы поликлиникаға келген кезде маған кіріп, бір туысқаным келгенде сол кісілер, ол кісілерде өздерінің проблемасы болса, бір шешілмей тұрған нәрселері болса, маған
жанағы есікті ашып, кәдімгідей кіріп, жағдайларын айтап, мен ол кісілерге мүмкіндігінше барлығына көмектесем. Мамандығын шын жүрекпен сүйіп, жан тәнімен беріліп істейтін азаматтар шын бақытты, дейді кейіпкеріміз. Сондықтан болар, өзі туралы түсіруге барғанымызда бас дәрігер емхананың жұмысын көрсетуге асықты. Мынау жас аналарға көмекші кабинеті. Мұнда ақ халаттылар нәрестелердің табиғи құнарлы тағамдарын дайындаудың әдістерін үйретіп, аналарға қажетті кеңестер береді. Ал патронажды медбикелер үй-үйді аралап қызмет көрсетеді. Патронажды қызмет деген бұл бұрын-соңды болмаған біздің аймақтық медбикенің үшеуі қазір бір аймақтық дәрігерді үш медбикеден бай берілген, бұрын жалғыз болатын тұғын. Соның біреуі қазір патронажсыз медбике болып есептеледі. Оның көретіні, жауап беретін тек қана екі қабат әйелдер және 5 жасқа дейінгі балалар. Осы кісілерге қатысты тек қана медициналық тұрғыдан емес, әлеуметтік жағынан да жаңағы қандай кемшіліктер бар, үйінде қандай әлеуметтік тұрмысы қалай, бұл баланың денсаулығына не әсер етіп тұр, не әсер етуі мүмкін деген сияқты жағдайларды сол кісілер анықтайды. Жоғары санатты дәрігер бүгінде жас мамандарға көп уақытын бөлуге тырысады екен. Сералиева Рахма Аяған қызы, ол біздің бас дәрігеріміз, бізге ол кісіден жаңағы үйренетініміз өте көп, тәжірибесі өте мол. Әділ, тапсырылған жұмыстардың барлығын уақытында орындағанды жақсы көреді. Халықпен ауызбіршілігі өте мол деп те айталамын, өйткені халықтармен жақсы жұмыс істейді. Бізге бас шығып келгенге дейін барлық жаңағы этаптан өткен ғой, аймақтық жұмыстан, дәрігерлік жұмыстан бастаған. Енді ол кісі өте білікті, өте жан-жақты, әрі маман ретінде де ол кісімен мақтай аламын, әрі жаңа әріптестейміз ғой, енді дәрігер ретінде де өте білікті маман. Ол кісінің бір жақсы қасиеті, әр уақытта мысалы любой жанұяда болсын, жеке адамның басында болсын бір қиыншылық болған кезде ол кісі әр уақытта көмектесуге, өзінің шын жаңағы не только басшы ретінде, өзінің аналық мейіріммен көмектесуге әр уақытта дайын тұрады ол кісі. Рахима Аяған қызының еңбегі елеусіз қалған емес. Дегенмен денсаулық сақтау ісінің үздігі үшін халықтың алғысынан асқан марапат жоқ. Ерболат Тұрсынғожа, Талғат Әлменов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Облыс орталығында аға ұрпақ өнері жастарға аманат атты халықаралық суретшілер симпозиумы басталды. Шараға Өзбекстан, Қырғызстан, Ресей елдерімен қатар республикаға танымал қылқалам шеберлері мен жергілікті суретшілер қатысуда. Облыстық мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының ұйымдастыруымен басталған бұл симпозиумның мақсаты аға ұрпақ пен жас қылқалам шеберлері арасындағы сабақтастықты жаңғырту, тәжірибе алмасу. Облыс аумағының табиғи, географиялық ерекшеліктерін бейнелейтін туындыларды жасау. Жастар жылы аясында қолға алынған бұл шараға барлығы 20 суретші қатысуда. Айта кетейік, симпозиум аясында көркем сурет галереясына жерлесіміз график суретші Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Салихиддин Айтбаевтың есімі беріліп отыр. Өмірі нен шыққан көптеген суретшілер бар, соның ішінде Салихиддин Айтбаевтың орны өте бөлек. Қазақстан қылқалам шеберлері осы Айтбаевтың музейі Қызылорда қаласындағы музейге есімі берілуіне біз өте қуанышпен қарсы алдық. Мұның өзі үлкен бір жақсы нышандылық деп ойлаймыз. Біздің тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев «Ұлы даланың жеті қыры» деген мақаласы бар. Сонда мына өнер мен мәдениеттің дамуына үлкен серпін беретін көптеген ойларын айтты. Ол кісі биылғы жылды жастар жылы деп жариялаған. 2019 жылды жастар жылы деп әр салада, әсіресе өнер саласында, мәдениет саласында қолдау білдіріп, әкімшіліктер, жергілікті атқарушы биліктер соның барлығын жүзеге асыруда көп жұмыстар атқарылып жатыр. Жарты ғасырға жуық ғұмырын драматургия саласына арнаған талантты актриса Үмігүлсін Бегімова 70 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері сыр сахнасында көптеген көрнекті рөлдерді сомдап көрермен жүрегінен орын тапты. Оның өмірі театрмен егіз, жүрегі өнерім деп соғатын. Тәңірім жіберген ажалға кім ара тұрма? Де, өзегім өртеніп барады ғой. Тәңірдің жазғанына ешкімде қарсы тұралмасы анық. Сумажал театр саңылағы талантты актриса Үмігүлсін Бегімованда арамыздан алып кетті. Саналы ғұмырын театрға, өнерге арнаған актриса ел жадында еңселі образдармен сақталатын анық.
Бұл үзінді Үмігілсін Өрікбайғызының 60 жылдық мерейтойында сахналанған Сартай Жүсіптің «Адам болып өтейін» спектаклінен үзінді. Баласы жау қолында қалған күнбала ананың зарын, жаугершілік замандағы ақ жаулықтылардың ащы үнін әртіс шебер жеткізе білген. Ол ешкімге ұқсамайтын қайталанбас қолтаңбасы арқылы артында айырықша із қалдырды. Әсіресе әйел ана рөлдерін жүрегімен, ерекше шынайылықпен, жан тәнімен тебірене ойнайтын еді. Комедиялық жанрларда да актриса өзі сомдаған рөлін көрерменге шынай жеткізе білген еді. Апа, көке, амансыздар ма? Бақтым, бақтымын. Күйеуге шықтым, арманыма жеттім. Актриса сан қырлылығымен, дара талантымен ерекшеленетін. Түрлі жанрда, түрлі образда ойнап, әр рөлін өзіндік нақышымен алып шыққаны жадымызда. Оның өзгелерге ұқсамайтын табиғи, ерекше дарына, биік талғамы, ең бастысы шынайылығы әр спектакльде жарқырап көрінді. Үмігілсін Бегімова аймақтың өнер қарашаңырағын бақыт еткен жан. Өйткені талантты актриса, аяулы ана, асыл әже өмірде бақытты әртіс бола білді. Оған рөл беріп, бірге жұмыс жасау режиссерлерге де бақыт болатын. Үмігілсін Өрікбайқызы жан жағына өзінің шуағын төгіп жүретін мейірімді жан еді. Актриса қайсарлығы, еңбекқорлығы, кішіпейілділігі, қарапайымдылығы, мақсаттылығы, көпшілдігімен көпке үлгі өнеге бола білді. Табиғи талант иесі 70-ге қараған шағында өнер мен өмір сахнасынан мәңгілікке алыстады. Десек те, болмысы биік, тумысы дара, жаны жайсаң, кең жүректі тұлғаның жарқын бейнесі бейнеленген құнды кадрлар арнамыздың алтын қорында бәз қалпында сақталып қалмақ. Өйткені өнер өлмейді. Бүгін 13 маусым қазақстандық мәнерлеп сырғанаушы Денис Теннің туған күні. Көзі тірі болғанда 26 жасқа толар еді. Желі қолданушылары еліміздің талантты ұлын еске алуда. Жастарын қамшының сабындай ғана ғұмырында біршама биікті бағындырған болатын. Атап айтсақ, 2014 жылы мәнерлеп сырғанаудан Сочи олимпиадасында қола медальға ие болса, 2013 жылғы әлем чемпионатының күміс медаль жүлдегері 7-ші қысқы Азия ойындарында мәнерлеп сырғанаудан чемпион атанған. Ішкі біріншілікте оған бәсекелес жоқтың қасиеті, ол Қазақстанның бес дүркін чемпион атағына ие болған спортшы. Денис Алматы қаласында туып өскен азамат, оның Корея империясы кезінде даңқты қолбасшысы болған генерал Мин Хингоның ұрпағы екендігін біреу білсе біреу білмес. Еске сала кетсек, 2018 жылдың 19 маусымында спортшы көлік ұрыларының қолынан қаза тапты. Кешкі шығарылым реті осындай, біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kaster.kz, Қызылорда TV сайтынан көре аласыздар. Ал енді ертеңгі күнге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағай. Ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерейтойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 36, түнде 17 градус нөлден жоғары. Қазалыда ауа температурасы күндіз 36 градус ыстық, түнде 18 градус жылы болады. Байқоңыр қаласында күндіз 37, түнде 19 градус жылы. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 37, түнде 19 градус жылыны көрсетеді. Жалағышта ауа температурасы күндіз 37, түнде 20 градус жылы. Сырдарияда күндіз 38, түнде 21 градус нөлден жоғары. Шиелде күндіз 39, түнде 22 градус жылы болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 39, түнде 23 градус жылыны көрсетеді. Қызылордада күндіз 37, түнде 21 градус жылы болады.
ақш доллары 384 теңге 13 тиын. Евро 435 теңге 18 тиын. Ресей рублі 5 теңге 93 тиын. Қытай юані 55 теңге 52 тиын.